Бала деген бақтыңды құрайды, тәрбие емес, телефонды сұрайды. Соткаларын алып қойсаң қолынан, соскаларын жоғалтқандай жылайды. Технология дара жолын таңдайды. Қолдануды білмесең де, зор қайғы. Біліңіздер, бұл телефон балаға махаббатты алмастыра алмайды. Улануда ойындармен санамыз. Үндемейді, дым демейді балаңыз. Жылап жатса, жұбатудың орнына телефонды мә деп бере саламыз. Тұйықталса, түгін айтпай балаңыз, анықтаңыз, телефонын қараңыз. Адамдарды маймыл болған деуші еді, біз қайтадан маймыл болып барамыз. Өзгелерді өсектеуге жақынбыз, ал өзіміз дивандағы батырмыз. Балалардың сотка ұстатып қолына, бірте-бірте қолмен көміп жатырмыз. Жаулағанда интеллекттер жасанды, түрлі-түрлі технология жасалды. Балаларды тәрбиелейік өзіміз, интернетке ысырамыз қашанғы?